Бәріне сәлем, достар! Бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Сіздермен бірге мен, Рамазан, және де менің қасымда бүгін қонақта Нұрас. Йоу, қалайсыңдар, достар? Достар, короче, Жата. бүгін бізде Нұрас екеумізде өте бір қызықты видео болайын деп тұр. Менің арнамда реакция, типа күліп қойма челлендж дегендерден вообще ондай видео болмаған. Ал енді бірінші рет шығайын деп тұр. Қонақта алғаш рет бізде Нұрас, и келесіде басқа Иә, иә, ютуберлерді де қосуымыз мүмкін. Так что, достар, сразу осы видеоға давайте лайктарын басып тастаңдар. Және де Нұрас арнасын тіркелуді ұмытпаңдар, описаниеда бар. Және де Нұрас жаңа канал ашқан болатын. И, достар, давайте біздер бастаймыз. Бұл бізде күліп қойма челлендж. Там, Нұрас, күлмеуге тырысасың ба енді? Ә, көреміз енді, тырысамыз, өзі күлкілеп отыр ғой мынаны. Иә, все, все, Нені все. көріп ше. Достар, короче, бұл қызықты анимация, күлкілі анимация. Так что, ал, бір, екі, үш. Нұрас, короче, біздер дауыстап күлмеуіміз керек. А так былай бола береді. Күліп ал, күліп ал, күліп ал. Уф, давай, кеттік, ал. Бастаймыз ба? Так. Дайынсың ба? Давай, давай. Бастайсың. Е, не болды бізге? Е, күле бермеші, ё-моё. Көзімнен жас шығып кеткен ғой, прикинь. Ішім. Е, не болды? Е. Ё-моё. Видео басталмайды, мынандай қылып күліп отыр. Бастаса деп болады. Ё-моё. Е, болды, қой, бастай. Видеоны бастайық. Ішім, ішім е. Сол менікі де Пресс. шығарып кетті. Пресс. Ё-моё. Мен видео бастамай жатып бүйтіп күлгенім солай кетті жалпы. Все, соберись, Нұрас, кеттік. Ё-моё, жас шығып кетті. Сол, бастайық, құрсын, соберись. Давай. Давай. Ой. Ема. Күлмеші. Күлмесі. Давай, ішім. Все, все, болдым, болдым. Қойдым. Еба. Все, Кеттік. кеттік, құрсын. Бір, екі, үш. 무궁화 꽃이 피었습니다. Давай. Не қостыңыздар? Рома. Бітті, Нұрас. Короче, қара. Бұл бізде бірінші анимация. Әлі екі анимация бар. Короче, әлі екі видео бар бізде. Бұл бізде бірінші Давай. видео. Ал кеттік, достар, біздер екінші видеоға. Ал бізде екінші анимация. Қосамыз, ал. Давай. Наруто жүр ма, бір нәрсе ғой, а, еще видеода. Э, Капитан Америка. Амонг Астың адамы жүр ғой еще. Ана екі махаббат кімдер? Білмеймін. Нарутоның күлкісі. Айбыш. Айбыш. Қыздың басын Е, атқан кетті. Соны айтамын ғой. Саски жақта, Саски. Білмеймін. Е, ана ойындағы не емес па? Ойын емес па? Қайсысы? Бір ойын бар еді осындай. Жаңағы персонаж айтамын да, тақырбас. Білесің ба? Иә, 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 есіме түсті, иә. О, бұның несі де бар ғой. Пока что күлкілі болып жатқан жоқ, достар. Иә, пока что. Е, ана бірінші видеоны айтсайсың, ема, жесткий Солай угар айтамын болды, ғой. иә. Э, Айбыш, Капитан Америка қорқытқан кетті. Соны айтамын. Айбай. Айбай, позада тұрып қалған кетті. Мән. Айбай, жестко. Капитан Жестко. Америка қорқып қате болды енді негізі. Капитан Америка деген Айтпашы. мықты болу керек қой. А, не, Айбай. мә, айбай. Щитін тесіп жіберген ба, базар. Сол ғой. Сол мен өте ма деп. По идее, сұрайын щиті деп мощь емес пе? жатырмын. Мән. Сына қадам. Мән, айырып жатыр. Айбай. Айбай. Жестко бөліп тастаған ғой. Мә. Айбай. Не болды, Көзі көзі шығып шығып кетті ма біресе? Иә, иә. Анау Мынау жүр ғой. Че за анау деймін. О, Наруто. Мә, клон шығарды ғой. Айбай. Расенган деп лақтырып жіберсе, иә, анаған. Айбай, өтті ма? Базар. Ну, Сөй, маш. Айбай. Сөй деді ғой, естідің ба? Е. Ау, кім сонда, мынаны танымайды екенмін мен. Сол мен, сол мен де танымайды. Өзі шығара, автор өзі шығара салған бір персонаж ғой. Иә, по идее. Өзі шығар ма, кім біледі? Не. А, автордың өзі типа Айбай. анимация жасайтын адам екен да. Өзін тық Иә. жерге шығарасың, может. Мә. Мә. Бәрі өлді. Ешқайсысы өткен жоқ. Достар, түсінгенім бойынша, жаңағы видеода бізде реакция болды. Жалпы екінші мен үшінші видео бізде реакция жайлы болды. Ал бірінші видео бізде күліп қойма челлендж болған сияқты. Қалай ойлайсың жалпы өзің, Нұрас? Иә, сондай болды негізі. Бірінші видео қызықты қылып, күлкілі қылып Иә, түсірген, ал күлкілі болды. екіншісі, үшті типа просто анимацияға көрсеткен. Иә, анимация көрсеткен. Жалпы киноны кәдімгідей анимация түрінде көрсетті. Жалпы қатты Иә. Ондай қатты күлкілі емес. Так что, достар, давайте осындай видеолар көргілерің келсе, комментарий жазып кетіңдер. Жалпы сіздерге реакция ұнады ма, немесе күліп қойма челлендж ба? Если күліп қойма челлендж болса, давайте комментарий жазып кетіңдер. Біздер тағы да Нұрас екеуміз келесі видеода түсіретін боламыз. Басқа видеоларды алып. Достар, видеоның басында біздер өзімізден өзіміз күліп, даже өзімізді ұстай алмай қалдық. Иә. Видеоны көрмей жатып өзімізден өзіміз күліп жатырық. Ондай Но. Ондай енді болып тұрады деп ойлаймын. Енді негізі ешкімде болмайтын шығар ондай, иә, тек қана бізде болған сияқты ғой. Соны айтамын ғой, бәрі шашылып қалды, достар. Ана мен ана Рома күлгенін күліп жатыр, күлгенінен күлгім келіп жатыр, ал Рома менің күлгеніме күлгім келіп Иә, жатыр. екеуміз Короче, екеуміз в общем, бір бірімізге иә иә сөйтіп, иә, сондай болып жатыр ғой. Тоқтамай күлгенсің ғой. Достар, тағы да қай ютуберлермен осындай реакциялар және де күлме челлендж түсірейік, давайте комментарий жазып кетіңдер. Мысалы, біздер ретінде қана Нұрас екеуміз емес, Нұрас, Нони, тағы да басқа ютуберлерді, мысалы, төрт ютубер болып даже осы бір видеоға түссек те болады, иә, Нұрас? Жалпы төртеуміз Иә, иә, екі төрт жаққа қойып қойсақ, дерзко кетеді, иә. Иә, ол кезде мощный кетеді. Ол кезде, достар, бір заданияға ойнауға болады Иә. төртеуміз. Достар, видеоны көргендеріңізге көп рахмет. Осы видео лайктарыңды басуды ұмытпаңдар және де арнаға тіркеліп кетіңдер. И Нұрастың описаниеда тұрған каналына тіркелуді ұмытпаңдар. Сілтемесі төменде болады. Сіздермен болған мен, Рамазан, және де Нұрас. Келесі көріскенше барлықтарына сау болыңыздар. Давайте. Давайте, достар.